Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін менің Әбдіжан Мырзаев Мұхтар Әбіназарұлы Әнуар Исмаил атындағы кәсіптік колледжінің ағаш ұстасы және сәндік қолданбалы өнер қалыпты кәсіптік мамандығының оқытушысымын. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы шрифтті белгілеудің тәртібі, әріптердің көріну қасиетіне байланысты оны орналастыру. Пәніміз шриф пәні. Оқытушысы және бүгінгі АК-182 бюджет тобымен бірге. Көрнекілік кішігірім сызғыш қалам, өшіргіш сызғыш қалам үш форматы алдарыңызда болу керек. Және мынау менде көрсетілген дидактикалық материалдарды пайдалансаңыздар болады. Сабақтың мақсаты білім сапасын көтеру әрине. Ұйымдастыру кезеңі. Оқушыларды ұйымдастыру, оқушылардың сабаққа қатысуы және оқу құралдарын тексеру. Пәнаралық байланысымыз сурет кесіндеме ұлттық өнер кәсіпшілігі. Түсіндіру әдісі. Баяндау әріптері туралы түсінік беру. Әріптердің жазылу түрлері. Мысалға мына кирилл әріпінің үлкен әріптері қалай жазылған және өзгертіп жазылған түрлері. Және мынау ағылшынша жазылған әріптердің түрлері алфавиттер. Мысалға мына великий ужасный Corel Draw деп қойғанбыз. Мынау великий ужасный деген кириллский шрифттермен жазылған және Corel Draw деген ауызша шрифтпен қалай жазылғандары мына осылар арқылы мына размерлерін көрсетіп қойғанбыз. Үлкен әріп және кіші әріптердің размерлері әрқайсысы әртүрлі. Мына жерде де мына көрсетіп қойғанбыз үлкен әріп, кіші әріп және сандарды. Мына қалай жазу керек екенін туралы мысалға енді жастардың арасында әр жерде әртүрлі қолданылады. Мына қолданылатқан түрлерін көрсетеміз. Басқаша көрсетілген түрлері. Жаңа сабақ түсіндіру оқушыларды сызба әріптерді жайлы тереңірек түсініктеме беріп өту. Мынау әріптердің мысалға өлшем бірліктері туралы осы көріп өтсеңіздер болады. Әр әріптің размерлері мысалға. Мысалға келетін болсам, кіші әріптердің биіктігі өлшемі кішкене мысалға бір-бірімен ара қашықтығы мысалға үлкен әріптің биіктігі 14 сантиметр болса, а кіші әріптікі 10 сантиметр болады. Немесе үлкен әріптікі 10 сантиметр болса, кіші әріптікі 7 сантиметр болады. Әбзетін үлкен әріптен кіші әріптің разинсасы болу керек жазып атқанда. Қорытындылауда шығармаларды деңгейлеріне және шығармашылық сипатына сай әділ бағалап көрсетеміз. 3-4-5 балл жүйесінде. Осы көрсеткен жұмыстарды бүгінгі сабақта сіздер орындап өткізулеріңіз тиіс. Үй жұмысына трафаратпен әріптерді ойып көрсетесіздер. Біз әрине қолдарыңызда резак пышағы болса өте удобно болар еді. Міне мысалға көрсетіп қойған міне. Осыған дәл бұны көшірмейсіздер. Осыған ұқсатып тұрып трафаратты істеп шығып заданияны маған жібересіздер. Міне қалай істелінгендер көрсетіліп тұр. Қолданылған әдебиеттер міне осы бойынша көрсеңіздер болады. Назарларыңызға рахмет. И сіздердің жауаптарыңызды күтеміз. Кешіктірмеңіздер.